Мынау қазір теңіздің тамағын қазып жатыр. Мына жерде колонок батып жатыр, иә. Қазір көрсетемін сіздерге қаншалықты қазып жатқан. Марттан бері тіпті жыл сайын қазып жатыр ғой, иә. Енді осының нәтижесін көрейік қазір. Міне, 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 қараңыз, мынау қазып жатқан ба, осы қазып жатыр ма? Сіздерге шығарып берді ғой. Теңіздің бір толқыны, бір толқыны мынаның бәрін шайып тастады, шайып бостан босқа. Ана земсераттың қазып жатқан былай лақтырып жатыр. Теңіз мына жақтан соғатын болса, міне, шайып тастады. Міне, міне, керек па сіздерге? Мынау ғой, мынау ғой, нәтиже қайда? Мына жерден келіп тұр ғой, міне, міне, міне. Нәтиже жоқ қой мынадан кейін. Қайда? Миллиардтаған ақша қайда кетіп жатыр? Бостан босқа ғой, далаға кетіп жатыр. Қарның ашиды осындайларды көріп бар ғой, оңбағандар. Істеп жатқандар осы. Қайда барсаң да, қайда барсаң да, бәрі кілең. Таптайсыз, таптайсыз. Ана батып жатыр, ана көрсете қойшы ананы. Ананы алда көрсете қойшы ана. Әлі батып жатыр. Не балық кіре алмады бұған, уылдырық шашатын болып. Не қайықты өткізе алмады. Миллиардтаған ақша бостан босқа далаға кетіп жатыр. Ананың істегендері не? Ана көктемде бөгет соқтық қой, қара халық болып, міне, сол қара халықтың, қара халық істей алады ана. Ана тракторлерге миллиардтаған ақша лучше сол кезінде қара халыққа бермей ма? Миллиардтаған ақшаны сол қара халыққа беру керек еді. Қара, ана істеп жатқандар өтірік ананың бәрі. Міне, қара. Ал. Мынау не зат мынау? Мынау не зат мынау? Мынандай бола ма? Мынандай бола ма? Тобықтан келеді, тобықтан келеді, тобықтан.